маған жазатындар бар, я краш деп. Мен иногда өз-өзім ұстай алмай қалам, бля, деп жанып жүрем площадкада. Давайте, снимаем. О, сука. Просто кешіріңіз дедім да. Қып, қызыл болып шығып кеттім. Не отрицаю, мен өзі минусқа кеттім. Прям тура 110 мың теңге карточкаға түседі, иә? Айтпесе, менде бешеное желание бар Америкаға бару деген. Қорқыныш үміт болу керек, всегда. Уверенно жүруге де болмайды. Кризис, проблема, ол болат. Еще ал кризис болыңыз ұрсу керек па? Өйткені біз 5-ші класстан бастап бергенбіз. 5-ші класстан бастап? О май гад. Жүрмей қойық, пожалуйста, не будем дружить, дейтін әңгіме бір ақ рет қана айтылды. Мінез болу керек қой ер адамда. Жандаймыз бөтен бір-бірімізге Алаңдаймыз Іздейміз неге біз арман өзге Сезім өзге Ұңғалада Сұравада жалғыз сенсің Толқыта алатын, бүтін қылатын мені Мен теңізде, сен жағада қол бұлғашып Де жүзіп жетемін, жарып өтемін Десенді күтемін жаным Алматы алма бағын Су алған арал жағалауы Келеді бұрынғыдай Сенің мен аралағы Тағдырдың көшелері Кезіп өткеннің қателері Түзетіп қайтарайы Өмірдің еселері Қаусындай. Менің жиенім Данеля кеше маған айтты, қобыланды краш деп. Краш? Өткен жазым қарам кемес жарып, өткен сайын жылға... Краш, сен білесің қой, е? Мен білмейді екем, краш дейтін не ол? Красавчик қой, красавчик. Красавчик деген сөз бар, краш деген? Иә. Маған жазатындар бар, я краш деп. Көп жазама? Әйтеуір білем, жақсы жамандап атқан жоқтарым білем. Иә. О, деп мәз болып қоямын. Сен әйелің вообще қалай өмір сүріп жатыр? Қалай өмір сүріп? Крашпен өмір сүріп жатыр. Подожди, если бы я не была журналистка, я бы сейчас влюбилась в тебя. Мә. Все. Опасно. Бом, стоп, десең. Менің нәзік жаным бұл. Менің нәзік сырт көзге қарағанда қобылан қатал, қабағын всегда түйіп жүреді, өмір әлдегендей. Я болмаса боқтайд, я болмаса жаңағы спылчивый фильмде мінезі сондай деп түсінуі мүмкін біреу, бірақ менің негізгі нәзік жанымның жағдайы осындай. Я люблю лирику, я сам лирик. А разве не все творческие люди романтики в душе? Шығармашылық адамның көбісі шынымен де лирик келеді, но бірақ мен білмеймін. Жақсы көрем осында жұмсақ әндер. Мен жылдам өлең айта алмаймын мысалы. Айта алам, бірақ менікі емес ол. Жазсам әндерім барлығы лирика. Кстати, жаңағы орындалған ән, бұны маған қырғыз бауырымыз, ағамыз боп келеді. Мирбек Байке, ол яғни қырғыздың мега әншісі, жұлдызы, ол Мирбек Атабековтың әні маған сыйға тартқан. Бұл ешқандай ұрлау емес. Плагиат емес бұл. Музыкасын я сонда сыйлаған. Ашық тұрғыда
бауырым саған сыйлық деп берген. А сөзін кім жазды? Сөзін мен Мархаба Сәбиге жазғыздым. Вау! Мархаба Сәбидің жалпы шығармасы. Мархаба Сәби и Қобыланды Болат. Ой, это же крутой дуэт. Да. Два супер крутых, талантливых человека. Өткені мен Мархабадың Сәбидің жалпы шығармасын қатты құрметтеймін. Оны мен ғана емес, сіз де жақсы көресіз Мархаба Сәбиді сол сияқты. Мархаба Сәби жазалат деген соң осы тексті беріп соған жазылдым. Достыңдар, е? Дос емес, біз шығармашылығын құрметтеймін, жаздым просто. Қайда, Инстаграмға? Инстаграмға жаздым. Дирекке? Иә, солай да солай. Ол 5-32-ні көрді ма? Білмен, сұраған жоқ. Осындай досынай, мен сіз маған әнге сөз жазып бересіп деп едім. Бір ауыздан келісті, өзіме ұнады. Коба, білесің бе? Қазанат ат спорт клубінде. Коба деген ат бар екен. Жаңа ғана танысып жатырмыз бұл жануармен. Саған, по-моему, құсайды. Құсайды, екіміздің түр сұхбатымыз, мынау спорттық келбетіміз деп қойыпты. Бір-бірімізге жарасып тұр. Иә. Ол да мені сезіп тұр, мен де оны сезіп тұрмын. Негізі атты айтады ғой, атты адамды сезеді дейді. Ат адам қорқса, аттың ат адамнан қорққанын тез сезіп қояды сосын. Мамочка. Ештеңе жоқ. Ат сезіп қойса, онда адамға бой бермейді дейді. Сондықтан екімізде күшті коннект бар қазір. Сондықтан мен екіміз біне. Дайынбыз, да? Дайынбыз. А менде қараш қандай әдемі, спокойный ат. Аты Сарыарқа екен. Мен өзім Жанарқаның қызымын ғой. Бісміллә деп қойыңыз. Бісміллә. Ал, тамаша. Мынаны не дейді білесіз бе? Сіз ұстап тұрған нәрсені не деп айтады? Жоқ, білмеймін. Тізгін дейді. Менде бүгін үзеңгі. Үзеңгі. Бұл шылбыр. Бұл ауыздық, бұл жүген. Бұл жал, бұл ат десең. Сондықтан, я бісміллә деп, бізді мінейік атқа. Былай мініп көрейін. Вау, супер. Қайдан үйрендің? Павлодар облысы Баянауыл дейтін жерде туылғанбыз. Ол жерде мен далада өскен баламын, қыстақта өскен. Ферма ғой, фермада өскен баламын. Қанша адам тұрады? 4 үй бар. Сол жерде мен жазғы демалысының барлығын сол ат үстінде қой бағып, сиыр бағып, ата мен әжемнің қолында тәрбиесінде өскен адаммын, азаматпын. Сондықтан маған ол атқа міну, аттан секіріп түсу, аттан құлап қалу деген маған қорқынышты дүние емес. Жарық әнін 5-32 түрінде жаздың ғой, е? Е. 5-32 түсіп біткенше, ол әнді мен мелодиясын толық аяқтадым жазып. Содан кейін... Шабыт келді ма? Шабыт келді әрине. Общежитие, бізге Мансұр айтып берді ғой. Екеуін бір общагада, бір комнатада. 210-ші бөлме. 12 квадрат или 10 квадрат шар максимум. Шаршаймыз, таңғы 7-те кетеміз. Кейін біз 23-24 сағат, 26 сағат сүріп кеткен кездер болды. Работали так. Сол кезде шаршап келіп отырсақтарда, мен сегіде общагада гитара тұрады. Жібере салыңыз. Жайылсын. Гитара тұрады. Отырамын да сегіде ән жазам. Бірдеңе жазым келеді, шыққысы келеді, потому что сол жаңа атмосфераға қатты біз уже. Полностью кіріп кеттік қой. Балашаға қайда? Балашаға? Жұбайың қайда? Оны ойламайсың, е? Балашаға бір Аллаға тапсырдық та. Енді менің әйелімде мен өте жақсы қолдайтын адаммын, азаматша ғой. Ой, мына жануар жүгіргісі келіп тұр ма? Тұр. Әйелім өзі мені қатты жиі қолдайды. Өнерімді, өнерде жүргеннен кейін еді. Еркектің жұмысы түзде ғой, сыртта ғой. Ер азамат түзде дейді. Ер азамат түзде болғандықтан, сондықтан мені маған сенеді. Сенгеннен кейін қатты мазаламайды мені ондай жұмыс барысында жүрген кезде. Қолдан келгенше үндемеуге енді звондайды. Керек нәрсесін жіберіп. 3 ай сонда звондаған жоқ па? 3 ай звондаған жоқ десең. 3 ай? Жоға қалсындай. Жоға звондайды ғой, күнде сөйлесеміз. Жұмыс барысында. Бірақ үйде 3 ай болған жоқсың, иә сонда? Да. Почти. Шайдан келгеннен кейін енді қайтадандай. Үйге қайтадан үйрену, өзіңнің үйіңе үйрену маған өте қиындау болды.
сөйтіп жазылды жарық дейтінен бас жағында жүрген кезде. Ән жаздым, сосын Мансұр ұйықтап атты. Мансұр деп ояттым. Ей, Мансұр, тыңдашы. Осында бір ән жаздым. Қалай саған? Ұнайма дедім. Дарам дарарайран, дараннан дайрарам. Дарарарайран, дараллара. Өткен жазым қарам кеміш шарып. Өткен сайын жылдар алысады. Уәделескен сөзге біз нұқтырмай. Кетті өзі бәрін дымықтырмай. Мысалы, сен 3 ай 5.32 түсірімде жүрдің, е? Например, если бір жыл болса, да? Вот как возвращаться потом в нормальную жизнь? Өзінің өміріне, да, вот. Хорошо, шай, это тоже, извините меня, большой такой, да, длительный срок. Да. Как потом вот из роли Думана вообще войти в нормальную жизнь, да, вспомнить, что у тебя есть жена, маленькие дети. Да. Мен сізді сұрағыңызды түсіндім. Басында мен орала алмадым. Шынымен де, қалай, қандай тұрғыда? Өйткені біздер Қаратауда жатқан кезде біздің жаңа локацияның басында, біздің өзіміздің общагамызда тұрдық. Таңнан кешке дейін күніге бір нәрсені қайталай берсе, адам соған үйреніп қалады. 21 күнде адам таңғы 4-те тұрып ап, 21 күн жүрсе, ол привычкаға енеді дейді ғой. Сол сияқты, біз енді 3 ай жүрмізді. 3 айда біз шынымен де бізге бұл әдет болып қалды, таңғы 7-те тұру, жұмыс жасаймыз. Неге ұйықтайсыңдар сонда? 7-те тұрсаңдар. Таңғы 7-те тұрсақ, онда, біз иногда 26 сағат жұмыс жасадық, 26 сағат, 24 сағат. Солай жүріміз дағы да, күніге сен думанмен оянасың, думанның киімін киесің, думан сияқты жүресің, думан сияқты ойлайсың, площадкада да, былай да, былай да. Қалыптасып қалдым, оған үйреніп қалдым мен. Кейін 8-ші серияда думан мен персонажымды өлтіреді ғой. Өлтіргеннен кейін мен съемкамды аяқтап қайттым үйге. Бір жұмаға үйге келу керек болды Астанаға. Астанаға келдім, бір жұма менде андай болды жаңандай. Түнде ұйықтап атамын да оянып кетемін де, қайда жатым? Все, үйде екенмін ғой, үйдемін, все, үйдемін мен. Хорошо, үйдемін. Но бірақ андай болады да, думанды сағынасың, шалқарды сағынасың, Мансұрды сағынасың, площадканы сағынасың, түгел қыз жігіттері, которые командада жүрген жігіттердің барлығын сағынасың дағы да, андай болады, андай. Қалай айтсам екен? Сағынып ұйықтайсың. Сағынып ұйықтайсың, сағынып оянасың. Беймаза болдым, үйде отырғым келмейді. Балконға шығып алып, гитарамды алып алып, бірдеңелер шұқылап, бірдеңе жазғым келеді. Сағынасың жаңағы нелерді. Сондай кездер болды, сосын бір жұмадан кейін премьерін өзім қалпыма келдім, өйткені уже отбасың болғаннан кейін, бала шағаңмен алданасың, иіскейсің, құшақтайсың, ойнайсың. Әйелің тұрған тук-тук-тук-тук, да? Возвращайся, Коба. Ты дома? Ол кісі ақырын қайтарып алды ғой мені. Сондай жағдайлар болды. Негізі жалпы актер адамға басынан аяқ кірісі бір іске, то есть бір образды іздеп, талқылап, зерттесе, әрине шығуға қарай оңай емес, бірақ шығуға болады. Олай сенің ары қарай уже профессионализмге жатады. Сенің уже тәжірибелі актер екеніңді дәлелдеу. Сондықтан біреулер көп ойлайды, әлі шыға алмай жүрсің ол образдан деген сияқты. Жоқ, маған мына мұрт менің имиджіме жатып кетті деп айтамын. Қияқ мұрт жігітке жарасады. Қимай кеттім мына мұртымды. Успокойтесь, пожалуйста, все нормально. Буквально 20 минут. Подождите. Почему? Девушка, потому что в ваших же интересах. Меня не устраивает такой ответ. Объясни нормально. Эй, блядь, слушай нахуй! Если хотите жить, курттеріңді қысып осы жерде отырыңдар. Менің білуімше, мысалы, 5.32-де, ну, көп прям гонорар төлеген жоқ. Иә. Yeah. Можно сказать, что ақша вообще бюджет болған жоқ деп айтуға да болады, ә? Бүйтіп айтайын. Төленді ақша. Бірақ аз, да? Аз деген кезде мынандай ғой. 5.32-дегі темекі шеккенді көрдіңіз ғой? Иә. Yeah. Как мы курили? О, очень много. Как мы работали там? Как мы там не спали? Как у меня был приступ желудка? Как у Мансура был приступ тоже это, желудка. От этого, от сигареты, понимаете, просто мы день курили там. Ну, бір картинаға
3 пачка темекі шегіп тастаймыз Мансұр екеуміз. Бір серияға? Нет, не серия. Бір картинаға? Ты сейчас, наверное, на сигареты вообще смотреть не можешь, да? Десің, тик, папа, рендімейсің, да. Ну, ты куришь? Да, курю. Все. Официально я курю. Но не так много, как думал. Нет. Олай емес. Просто, видите, бізде кадр көп болды в фильме. Тихо. Опа. Аяғын әлін қалсақ, қиын болады қазір. Жаңа сіз айтып отырсыз ғой. И гонорар. Гонорар. Төленді ме, төленген жоқ па деп. Просто... Төленді, мен білемін то, что төленді. Бірақ ол сонда растратаға денсаулық болсын, психологический болсын, оған тұралықтай баға болған жоқ. Бірақ мен оған не жалуюсь. Вообще. Оно этого стоило просто. Но вы же еще не знали тогда, что будет такой успех. Бұйыртса көреміз дедік. Егер жаса, это было бы вообще классно дедік. Но мы работали, честно. Жарсын ол жармасын, біздің задача работать просто. Коба, давай слезем? Давайте, без потому проблем. Что они, по-моему, все время хотят... Мен өзім, өзім, да? Нормально. Фуф. А то мен уже шаршып кеттім. Жаңа гонорар бар. Денсаулық құртық дедік. Психологический жағынан кішкене ауыртпашылық болды дедік. Оның бәріне мен ренжімейм, өкінбейм. Бірақ мен соған тұрарлықтай қазір халықтың батасын алдым. Жастары қазір жақсы-жақсы тілектер жазады. Думан, вы классны. Думан, вы шикарны. Шалқар думан. Еткені мен ойша, 532 ол тек қана маньяктар туралы емес, ол достық туралы, я? Өте. Ар, намыс, әділдік, да? Адалдық туралы деп ойлаймын. А сен өзін осы сериалдан, осы кинодан қандай өмірлік сабақ алдың? Көп. Ол жерде енді подтекстер көп болды ол фильмде. Пландар көп та. Жаңа шынымен Шалқар мен Думанның арасындағы қазіргі көп жігіттерде жоқ, қазіргі біздің жігіттердің арасында жоқ бір қасиеттерді көрсетті олар жаңағы. Мінез, характер, жігітке сән, тән. Одан кейін достық, одан кейін жұмысқа деген фанатизм, жауапкершілік, ответственность. Одан кейін сол кезде өздерінің жастық шағы ғой, 25-26-тағы, 30-дың таяуындағы жас жігіттер ғой ол жердегі. Сол кездегі сол заманда, сол дәуірде, сол 90-шы жылдарда өмірдің ең тәттілерін сезіп жүрген жігіттер ғой. Біздегі сияқты қазір андай мындай ұсақ түйек шаруаларға бас ауыртпай, ол жерде чисто они работали. Оперативниктер не деді? Полиция? Рахмет деді ма? Бізде мынандай бір жағдай болды. Мансұр екеуміз бір мейрамханадан шығып келеміз. Сөйтіп өтіп бара жатқанбыз, Мансұр екеумізді көріп қой, жігіттер тұра тұрыңызшы, сендерге бір ауыз сөзім бар еді деді. Енді түсіндік примерно олар. Бұрынғы оперлар жаңағы следактор ғой, жұмыс жасады дейді да, просто маған ішінде бір жігітке айтты да, тұр. Жігіттер мен сендерге просто бір ауыз рахмет айтқым келіп тұр, знаете, че, за что дейді. Я не үшін сен рахмет айтқым келіп тұр деймін. Айтады, мен просто әйеліме доказал, что где я работаю, говорит. Я элементарно просто әйеліме доказал дейді. Вот, смотри. Вот я, вот здесь я работаю, деп айтты. Сол кезде әйелім сол кезде ғана түсінді дейді. А, прости, деп айтты дейді. Ол уақытта, видите, олардың жұмыстары таңнан кешке дейін. От звонка до звонка оларда. Таңғы 4-те звондай салады, келдіңдер деп, случай месте прошествия. Келет, барат. Ол кезде әйелдер түсінбей қалады. Неге жұмыс дей бересің? Неге кетіп қала бересің? Чоза өте график деп мысалы айтуы мүмкін ғой. Айтады оны, айтуы мүмкін емес, айтып жатыр бәрі. Сондықтан сол жаңа жігіт сол үшін просто элементарно рахмет айтты. Кино шикарно деді. Просто сол үшін ғана рахмет айтқым келді. Ал сенің әйеліңше ол түсіне ма сені? Не отрицаю, мен ол кезде минусқа кеттім примерно. Примерно сколько? Жаңағы маған төлеген гонорардан больше. Сондықтан тағы айтам, мен оған ештеңе өкініш жоқ. Қарызға кірдім, қазір жауып тастадым барлығын. У меня нет сейчас долгов. Кредиты есть? Нет. Нет? Все кредиты закрыл? Закрыл. Қобланды, әртіс аш болу керек пе? Аш болу керек пе, ол шығармашылық тұрғыдан деп ойлаймын, творческий компания.
Әрине. Әрине. Өйткені бізді қоя салайық жарайды. Қазақстанның актерларын қоя салайық. СНГ-де жүрген актерларды қояйық жарайды. Элементарно 6 Оскар алып тастаған, 7 Грэмми дедік жеті ағысы, Золотой Глобус алған, мысалы кімді айтайық? Хоакин Феникс айтайықшы, допустим. Олардың өзі аш жүрген кезі біз неге тойып жүруіміз керек деймін да мен. Сондықтан мен ойлаймын, мынау актерлық ғылым, жалпы шығармашылық ғылым, оның шегі жоқ. Ол каждый день даму, каждый день іздену, күніге бірдеңен табу, тағысы-тағы. Сондықтан мен ойлаймын, актерлар қауымына, жалпы әртіс қауымына шығармашылық тұрғыда тоймай жүру керек. Сәл аш жүру керек. Өйткені өзіңе мотивация, өзіңе жігерлендіру, өзіңді қамшылау, алдыға қарай жылжуға кішкене аштық керек. Потому что көңілің, көйлегің көп, қарның тоқ болса, не дейді, абай айтады, бұзат адам баласын дейді. Тамағы тоқтық, жұмысы жоқтық, құртады адам баласын дейді. Сондықтан кішкене аш жүру керек деп ойлаймын. Біздің кинонарығы сондай кішкентай, иә? Әрине. Все равно біз көп кино түсірмейміз, иә, көп сериалдарды шығармаймыз. Даже ең қымбат актер Қазақстанда ешқашан Брэд Питтің гонорарына келмейді. Ешқашан. Әрине. Сен ойламайсың ба, вот с таким талантом ты родился, да? И если ты будешь знать английский, что ты можешь делать свою же работу, только басқа елде. Қазір көп фильмдер көрем, көп айтады, кстати. Балалар, жігіттер, шетелдің площадкасында жүрген аға актерларымыз бар, көріп келген, примерно каскадер болып сөздерді жұмыс жасаған процесті көргендер айтады, жігіттер, мен сендерге айтайын дейді, маған өткен бір ағамыз айтқан. Мен сендерге айтайын, жігіттер, бар болған тек қана тілді үйреніп алсаңдар болды дейді. Өйткені олар да сендер секілді ойнайды, және сендер де өздерің, біздің өзіміздің колорит бар ғой, қазақ колорит, өзіміздің мінезіміз бар, өзіміздің табиғатымыз бар. Сонысымен де біз отымдырақ болып кетуіміз мүмкін олардан дейді да. Сондықтан тіл үйреніңдер деп жатқаны рас, үйрену керек. Мен өз басым енді шамам келіп жатса, бос уақытында тек қана сол Голливудтың фильмдерін, классик фильмдерін шамаммен субтитрмен көруге тырысамын. Тіл үйрену үшін достарым бар, Америкада оқып келген достарым бар. Солармен біз кездескен кезде всегда. Мысалы, бізде болашақ программасы бар ғой, иә? Сол программамен магистратураға түсуге болады ғой. Нью-Йорк киноакадемиясы бар. Соны қолға алатын негізі. Алмайсың ба? Менің ойымша біздің болашақ стипендиясын беретін адамдар, конечно, әрине осындай дарынды адамдарды жібереді. Бірақ уже сосын елге қайтып, нужно отработать. Әрине. Жоқ, ол ойда бар. Шынымен ойда бар. Потому что қазір енді отбасын болғаннан кейін барлығын жүйелеп есептейсің ғой. Так, мен егер кетсем, үйімді қалай реттеп кетем, бала шағамды қайтайын, тағыстағы. Әйтпесе, менде 5 шыны желание бар Америкаға бару деген, Американың школасын элементарно просто барып жай, любой жағы Нью-Йорк фильм академияға кіріп шығып, шыққанның өзі маған, оның өзі біраз сабақ болатын еді. Сондықтан міндетті түрде баруға тырысам. Бір сұхбатта сен мен тез ашуланамын деп айттың. Мен кеше байқадым, бүгін. Ну вот я пока, по крайней мере, не вижу, да? То есть я вижу перед собой спокойного. В смысле спокойного? Собранного. В смысле спокойного? А что-то не нравится? Я? Ол бар. Бар ма? Мінез болу керек қой ер адамда. По-любому. Мен ойлаймын, спокойно жүре беру дейтінде олай да неинтересно. Мне кажется. Сондықтан мен керек жерде ғана ашуланым. Әйтпесе, мен өте ортаның гүлімін ғой негізі. Любой қуанышта болса да, достарым ішінде, қонақта отсақ та, мен ортаның адамымын. Сондықтан өте ол жағына мәдениеттімін. Мен өзім по полочкам бөліп қоймын өзімнің мінезімді. Сондықтан ашуланатын кезде ашуланым. Ну вот что тебя может вывести из себя? Қалай айтсам болады, площадка дұрысын біреу қателік жасап жатса, ашуланам, долға созып, бірдеңені созып жатса, ашуланады ғой адамды, бе, жылдамдатсаңдаршы деген сияқты, допустим. Қозғалайық, жұмыс жасайық деген сияқты. Әзілдеп.
Әзіл деп те ашуланым, шыны ашулансым, шынды ашуланым. Әйтпесе, ұнандай күнделікті қолданбаймын ол немді, характерімді. Өзің орын-өрінмен, жөн-жөнімен қолданам. Ал түсірілім алаңында не маңызды? Түсірілім алаңында не түсіріп жатсың, соның атмосферасы болу керек деп ойлаймын. Сол атмосферада адам жұмыс жасаса, ыңғайлы ғой. Бірдеңе жасау үшін, любой нәрсені жасау үшін, кез келген жаса, нәрсе, сен ән айт, ән жаз, жұмыс жаса, той жаса. Той жасасаң да басқа атмосферада адам отыра алмайды, тойдың настроениесімен отыру керек қой. Сондықтан әр істе бірінші атмосфера маңызды. Элементарына кино түсіріп жатық, мысалы, 5:32-нің басында жүрдік. Атмосфера дейікші, атмосфера отсы көзі бізге режиссердің ол задумкасы болды ма, я не знаю, біз кәдімгі көне ескі 90 жылдары ма, одан да көне бұрын салынған общежитиеде жаттық. Есігі бәрі советский, деревянный, кәдімгі. Жабылса жабылады кілтпен, жабылмаса жай тұра береді. Терезелері ашық, ешқандай дам, сетка, меткасы жоқ, жарғанат кіріп кетеді, көбелек ұшып жүреді, масса ұшып жүреді, киім, тамағымыздың өзі де сондай бір атмосфера болды. Салып береді, көшеде деген сияқты. Вот элементарна, соның барлығы атмосферада біз сөйтіп көндік. И солға, соны айтып тұрмын ғой, сол ауылға келгеннен бастап, мы уже сол атмосферада жүрдік. То есть, ең басты площадкада атмосфера, одан кейін тыныштық, сосредоточенность адамға керек деп ойлаймын. Ол әр салаға да, элементарна операторларға да, актерларға да, режиссерға да кішкене ойлану үшін, бірден не түсіріп атқанын қарап отыру үшін кішкене байыпты тыныштық керек деп ойлаймын. Ары қарай кете береді профессионализм, әркімнің одан кейін тағыстағы тармақтар көп қой. Сол деп ойлаймын атмосфера бірінші площадкада ең маңыздылардың бірі. Не жасап жатқанда өзің түсінсең болды, не істеп жүргеніңді сен білсең болды главный. Немене ойнап жатқаныңды, неменеге сомдап жатқаныңды. Маңыздылардың бірі сол шығар. Бір түсірілімді бітіріп, екінші проектке жобаға кіру үшін, вот қандай саған промежуток керек? Или керек емес пе? Ол проекттің қандай болғаны маңызды негізі. 5:32 бітті ғой. Содан кейін келесі проект қандай болды? Полный метр болды ғой. Комедия. Миссия выполнима деген. Кім түсірді? Тимур Бақтыбаев деген бауырымыз, продюсер. Сол жігіттің несі? Фильмі осы бұйыртса 27-ші қазанда шығады кинотеатрлардан. Сонда бір антагонист ойнадым мен. Бас рөл? Басты антагонист, но главное, бас рөлдердің бірі. Мен ойлаймын, асағатты күрделі ештеңе жоқ. Тек сенің өзіңе байланысты, сенің өзіңнің бейімделуіңе байланысты тезірек сол рөлге. Там, егер де сен бірінші проекті арық болсаң, екінші проектте сен здоровый бір спортивный бір мужикті ойнауың керек болса, семіру керек, заниматься ету керек деген промежуток болмаса, әйтпесе қатты бөгеттің керек жоқ деп ойлаймын. То есть бір проектті бітіресің, келесі жобаға көшесің. Көше беруге. И вот можно вот так вот көшуге, да? Ну, енді не до такой степени, бір көше беруге болмайды, но в меру, шама келгенше. Ну, вообще, мен ойлаймын кейде, актерлік өмір ол вообще ЗОЖ туралы емес қой. Әрине. Зиян тамақ. Я думаю, изжога там все время, да? Ага. Содангин, их изжог. Ну и потом это все равно такая работа, ну ты на стрессе, да, все время? Да. Ең бір, күрделі профессиялардың бірі деп, өнер адамы. Өнер жылы ауыр жыл дейді, сол сияқты да, оның ішінде көп смыслдар жетеді. Кім қалай түсінеді, оны өзі біледі. Өнер жыл деген шынымен де ауыр. Сен жарқырап кетсең, жайнап, жұлдыз болып кетсең, тіл көз деген бар. Адамда қазақта сөз бар ғой. Ол да бар. Жаңағы сенің ішінде барлығы жүгіріп жүреді. Давайте, оны шақырайық. Адам өзіне иногда ие бола алмай қалады да. Жаңағы нені айтады? Танымалдылықты асыра сілтеп алады дағы да, өміріне қауіптендіру болады. Яғни жаңағыдай, сіз жаңа айтқандай, арақ ішіп кетуі мүмкін. Жаңағы вниманияға толып жаңағы жаман нәрселер көп қой. Соған кетіп қалуы мүмкін. Я болмаса адам көтере алмайды, я ондай көтере алмайды, я семіздікті қой көтереді дейді қазақ. Сондықтан
адамға ондай нәрселерді, егер сен өзің мықты болсаң, өзіңе байланысты, шынымен де. Бірақ мықты болу үшін де іштей өзіңді тәрбиелеу керек, как всегда. Өзіңді таңнан кешке дейін, егер бүйтіп қалса, элементарын екеуміз сөйлесіп отқанның өзінде де, мен өзімді өзім тәрбиелеуге тырысып отырамын. Мен сізден бірдеңелер үйреніп отырамын. Мен сіздің жаңағы бірдеңе маған айтқан сөздеріңізді ішінде сақтап қалуға тырысамын. Вот осындай нәрсе керек екен деген сияқты көп қой. Шынымен де актерлық қана емес, жалпы шығармашылық адамның өмірі сәл қиындау. Менің ойым. Сондықтан жаңағы кейбір адамдар болады, сентиментальный, эмоциональный адамдар болады. Жаңағы образдан шыға алмай қалу дейтін бар. Адам әртүрлі ғой, бес саусақ бірдей емес қой. Әркімнің организмі әртүрлі элементарны. Адамның бір осы 7 миллиард халықтың организмі бір-біріне ұқсамайды дейді ғой. Алла Тағаланың жаратуы сондай. Сондықтан әркім әрқалай қабылдайды. Біреу көтереді, біреу көтере алмайды. Менің байқауымша, мен Алматыда көрдім ғой да, сен түсірімді. Біз Алматыға барғанда. Сен вот орысша айтқанда, ты одержим профессией, да, прям беріліп ойнайсың. Оны саған кім үйретті? Білмеймін, мен өзім бірден істесем, я люблю быстро делать. Быстро, притом чуть-чуть качественнее. Мен иногда өз-өзім ұстай алмай қалам, деп жанып жүрмін площадкада. Давайте, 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 снимаем, снимаем. Второй режиссерлар ұрысып қоямын, то есть площадкада жүрмін, киношниктер біледі, түсіріп жүрген камера, түсіріп жүрген жігіттер біледі. Давайте, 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 деп беремін всегда. Білмеймін. Иногда дайын болмай қалам, но я люблю бірдеңе істегім келіп тұрады. Мен ішкі темп ритмім сондай. Ну сен прям дайындаласың, да? Рөліңді білесің, сценарийді прям жаттап аласың. Жаттап алуға тырысам, егер орысшадан Мансұр айтқан шығар, Коба не деп, орысшадан шай ет деп. Жоқ айтқан жоқ, кстати. Айтқан шығар, оны всегда айтады, любой эфирде, любой прямой эфирде айтады, Коба сөзді жаттай алмайды деп. Өйткені орысша. Иә, өйткені орысша оқпаса мен жарайды, мен жасырмаймын. Бірақ жаттауға тырысам мен оны. Жаңағы майын ішіп тұрып, ол сөзді жеткізіп, жаңағы мен өмірімде естімеген сөздер болды, мысалы, дручит дейтін сөз. Давай не будем дручить его дейді, ее. Мен ондай сөз естіп көрмегім. Сол сөз мысалы, элементарын жай айтып отырмын. Сол сөздер маған қиын болды сол процесте. Сол сияқты өмірімде естімеген сөздерден шатастым. Әйтпесе бірақ қолдан келгенше өзімнің партнерыма уважение болды. То есть мен Мансұрды подавать етпеуім керек. Понимаете? Мы работаем ради партнера. А қалай ойлайсың, вот Мансұр екеуіңді шақырмаса бұл сериалда, сериалға? Осындай жетістік болушы еді ме? Білмей бір құдай біледі, честно. Я не знаю. Ну, вообще, вот как ты представляешь, что... Я думал насчет этого, вот прям. Егер вот Манс сен жанында мен болмасам, қалай болады екен, деймін да? Или Манс айтат, Коба, или мен айтам, Манс сен болмасам, мен қалай ойнайтын едім, деймін да? Любой нәрсенің өзінің себебі бар. Любой жерде, қай жерде сен қанша дайындал, қанша сатып ал, оған жүгір, артынан қалма. Бұйыртқан нәрсе ол келістіреді Алла Тағала. Сондықтан, білмеймін, даже не могу представить, как это будет. Но менің ойымша болады, да? Әр нәрсе, арман орындалады. Но если есть действие, да? То есть там какие-то есть неудачи, попытки, да, кастинги. Наверняка во многих кастингах участвовал. Естественно. Элементарно, мен осы Думанға кастингті мен бір ай каждую неделю отправлял. То есть вот так надо отыграть. Что-то здесь не хватает. Я иногда бывало такое. Түнгі үште, төртте тұрамда мен паркингтің ішіне кірем. Паркингтің ішіне. Есть же атмосфера же там. Да, да. Машины, да. Там, по да, свету да. Там бывает атмосфера. Гамма световая. Кремде жолдасып аларым түнгі оятып алам, мазалап. Кеш проба түсіріп тастайықшы деп. Тихо. Проба түсіріп тастайықшы деп. Паркингте. Паркингте. Театрдың цокольный этажында я искал локации там по мере возможности. Снимал, отправлял. Жаңа сіз айтып отырсыз ғой, действие. Это же действие же. Я же шел к этому, то есть. А сколько ты видео отправил для того, чтобы тебя утвердили вот на роль Думана? Да, много. Много? Ну, примерно. То есть ты эту роль, можно сказать, выбил? Может быть. Жүгірдік, жұмыс жасадық. Ұнамады ма, я отправляю. Посмотрите, если что-то не то, скажите мне сразу. Я переделаю эти темы, да, обратно сендерге жіберем. Без проблем, любое время. А сейчас потом, ты готов доказывать кому-то, что ты достоин этой роли?
Наоборот, я боюсь, наоборот. У меня страх есть сейчас. Ол планкаға, қайтадан ол планканы бұзып ары қарай жұмыс жасау деген, то есть, бывает вот. Адам всегда, мен өзім ойым, всегда адам мынандай ойда өмір сүру керек. Қорқыныш, страх и вера. Мысалы, талпы адамның ішінде келді ме, жүз адамның ішінде келдің де, жүз адам тұр алдыңызда деңіз, осының ішінде кто-то из них сейчас пойдет в ад десе, блин, мен барат шарым деп қорқу керек адам. Мен баратын шарым деп қорқу керек. Шын, осы жүз адамның ішінде тұр, біреулерін жұмаққа баратындар десе, жұмаққа барат дерсе, блин, мен баратын сияқтым деп үміттену керек дейді адам. Сондықтан, кез келген жерде қорқыныш үміт болу керек, всегда. Уверенно жүруге де болмайды. Қорқынышпен жүру керек. Қорқыныш ол жауапкершілік. Сенің жауапкершілігің, сен қызмет жасайсың қорққан кезде. Адам қорққан кезде қашады ғой, мысалы, бірден қорқсаңыз. Сол сияқты да мен қазір ойлайтыным, думаннан артық рөл ойнап шығу енді. Понимаете? Осы планканы бұзу ары қарай. Цель такая сейчас. О, блядь! О, сука! Ходит со своим бичевским блокнотом, там все записывает. Короче, Шалхар, мен саған нормальный блокнот подарить этим. Из крокодиловой кожи, братан! Эй! Да ну нафиг! Между прочим, мен ана Югославиядан заказ берген, сен үшін деп, эй! Ал неге, вот, мысалы, өнерде жүрген адам, ерте ме кеш пе, билікке жақындайды? Театрдың бастығы болады, там, не знаю, театр, университет. Мысалы, Азамат сатып болды қазір, Жүргеновті басқарды, Адель Ахметов жастар театрын. Ертең мен бір жердің директор болып кетсем, айтуға сөзіме жауап бере алмай қалам ғой. Мен ойлаймын, не только творчествода, то есть спортта да бар, любой жерде бар ғой, мысалы, басшылыққа. Сенің егер абыройың өссе, шынымен сен жоғарылауға тырысасың, бірақ жоғарылаған кезде сен өзің мамандығыңды жоғары. Например, Уилл Смит. Да. Ерсен, ну, мысалы, там... Губернатор, допустим, да? Губернатор болған. Хотя Шварценеггер болды, ой, да, губернатор. Шварценеггер болды, да. Білмеймін... Получается, не только Қазақстанда. Конечно. Ди Каприоға қарасам, Уилл Смитке қарасам, да? Брэд Питке қарасам. Олар тек қана, олар елуде, алпыста, да? Там, я не знаю. Жоп, енді қараңыз, жаңа Шварценеггер ғана емес қой, мысалы, жаңа Уилл Смит жарайды өзінің шығармашылығымен жерге шығар. Ол басқа мотивационный бір халыққа өзінің тарапынан мотивация беріп, халықты жігерлендіру мақсатында жұмыс жасап жатыр. Мен оның Инстаграм бәрін бақылап отырам. Ди Каприода өзінің фильмі түсіп жүргеннің өзінде де ол қазір ООН-ның мүшесі, иә? ООН-ның мүшесінде қазір жалпы табиғатты қорғау қоғамдық не деген жұмыс. Иә. Әркім енді қолынан келіп жатса, жаса. Егер жасай алсаң. Жасай алмайсың ба? Оны құр басқа сол жерде отырып, әншейін сушисті болып жүргенің керек. Жаса, ертең сені Аманат партиясына шақырса барасың ба? Білмеймін, мен оған әлі дайын емеспін. Мен ең бірінші мына жағымды реттеп алайын. Шығармашылығымды ары қарай дамытып алайын, сосын негізі қатты қызық емес маған. Ну вот өнер мен саясат, как ты думаешь, они вообще могут пересекаться где-то? Да, можно. Могут, да? Да, почему? Потому что сен, Аманат можете звать. Сенің сөзіңнен, сенің өзіңнен бір кішкене пайдалы бір энергетика сезілсе, халыққа бірдеңені түсіндіре алсаң, шыныңды айтып, ағынан жарылып бір дұрыс сөз сөйлесең, әрине ол пайдалы. Қоғаммен, әлеуметпен жақсы тіл табысуға, соответственно, результат шығаруға құр сөйлеп қоймай. Мен ойлаймын, әзірге мен асықпайтын едім. Егер мен білем, мен мұғалім болғым келеді, мысалы. Менің қолымнан келеді деп ойлаймын, потому что мен ішкі сезім сезеді оны. Өйткені мен балаларға жақсы тәлім бере аламын, сабақ бере аламын. Элементарды мен үйде, менің отбасыма шамам келгенше мотивация беру жерге, қиналып тұрса көмектесіп жіберуге. Бірдеңесі мерейін көтеріп жіберген, мұңайып бара жатса кішкене, әй, жинақтал, деп айтып бір көмектесіп жіберген, менің қолымнан келеді. И көремді, сезем, значит, результат бар. Значит, мен де кейін сабақ берсем, балаларымды жақсы тәрбиелеуге тырысуға тырысам, шәкірттерімді. Маңайыма сенің пайдаң тиіп тұрса, неге болмасқа? Басшы бол, мықты басшы болса, мықты басшы бол. Әйтпесе, егер сенің қолымнан келмесе, жайынша отырып ап, костюм шабалды өлтіріп киіп ап, әдемі болып отырсаң, шашты қайырып қой.
Отыра беруге болады ғой, зачем? Ал сенің көңіл күйіңді кім көтере алады? Менің көңіл күйімді? Менің көңіл күйімді ата-анам көтере алады. Мама мен папам. Жақындарым, туысқандарым. Әйелін, балаларын. Ұлым мен қызым. Әке деп жүгіріп жүрген еді. Сен жұмыша кетпеш, пожалуйста деп. Сол кезде менің бар жаңағы энергияны толтырып жүретін менің екі ұлым мен қызым. Жиентайым бар, өзінің қарындасымның баласы. Өз кішкентай ғана әулетім маған энергия береді. Әкешем күліп отса, мәз болып шай ішіп отса, бір-бірін құшақтап иіскеп сүйіп отса көз алдымда. Саған энергия дейтін осы емес, бұдан артық қандай керек саған? Сондықтан көп нәрсені осы маңайдан бастау керек. Отбасыңнан тағыста кете береді. Мен үшін күш беретін солар ғана. А настроение болмайтын күндер бар ма сенде? Болады. Бола ма? Ол жаңа тоже шығармашылық тұрғыда ашып бірдеңе істегім келіп тұрса, менің көңіл күйім түсіп кетеді. Егер шабыт жоғалып кетсе, элементарно иногда менің өзімнің әйелім айтады. А что настроение жоқ деп? Мен білмеймін, что-то бірдеңе болып жүр, бірдеңе жазғым келеді, шықпайды ештеңе. Интересно болмай тұр ештеңе, жата бергім келіп тұрады дейтін кездер болады иногда. Болады сонда құлазу. Онда айтады, сен бар онда Алматыға достарыңа барып келсеш дейді. Сөз, какая у тебя мудрая жена. Твай-твай, Аллаға шүкір. Бар бірдеңе істеп келсеш. Она не психолог случайно? Өзінше психолог. По-своему. Изучает, да? Өйткені біздер бір-бірімізді тәрбиелеп өстік. Өйткені біз 5-ші класстан бастап біргеміз. 5-ші класстан бастап? О май гад. 5-ші класстан бастап мен ең алғашқы махаббатым Назерке. Ана сені жақсы біледі, да? 5-ші класстан бірге өскеннен кейін өз біз екеуміз енді. Мен осының барлығын армандап келдім ғой, мысалы, осы күнге дейін. Ол біледі, иә, сен арманда, армандарыңды именно мектептен, да? Иә. Мектептен болсын, колледждан болсын. Енді свидетель ғой, куәгері ғой менің түгел ойлап жүрген нәрсенің, ол бәрін жазып жүрген сол кезде. Мен армандап жүргенде ол Назерке жазып жүретін. Элементарно пайдалы болу дейтін нәрсе, сіз айтып отырсыз ғой. Быть полезным, допустим, элементарно осы ғой міне. Не үшін мен сұхбат беріп отырмын сіздерге? Не үшін мен сізбен күшті әңгіме кетіп жатыр қазір? Бар болғаны кішкентай болсын, титтей де ғана болсын, сенің бір адамға, бір қыз балаға баға ашылмай жүрген, болмаса бір ер балаға, бір жақсы жар таппай жүрген ер балаға бір какой-то бір полезный болса осы интервьюден, соның өзі міне результат деп ойлаймын. Сондықтан жаңағы екеуміздің бала махаббатымыздан осы күнге дейін қыз жігіт болып жүргенімізге дейін Назерке мені, мен хоть это банально, а это тоже, за каждой сильной мужчиной стоит сильная женщина. Сондықтан это... На английском доказан. Говорят soulmate, твоя soulmate. Родственная душа, да? Родственная, вот как раз я хотел сказать soulmate. Поддержка жақсы менің өзімнің қабырғамнан, жан-жарымнан. Но все равно отбасына бәрібір кризистер болады, я ұрысып қаласыңдар мүмкін, да? Или ешқашан? Никогда? Нет. С пятого класса никогда не ругались? Это было один раз. Сосын содан кейін біз вообще запрет қойып тастадық, ұрыспаймыз. Жүрмей қояйықшы, пожалуйста, не будем дружить дейтін әңгіме бір ақ рет қана айтылды. Оның өзі жай ұрысып қалдық бір-біріміздің еркелігімізге. Содан кейін вообще айтылмау керек болды ондай сөз. То есть жаңағы мынандай элементарный вещь бар. Любой отбасыда, семьяда ерлі-зайыптың арасында мынандай әңгімелер болады. Айрылсамыз ғой деймін деген. Ол по-любому айтылады бір жерде, айтылып қалған. Ол сол сөз айтылғаннан кейін олар айырылысады. Ол сөз айтылмаса, олар айырылыспауы мүмкін. Потому что ол адамның миында жүреді ғой, ол сөз айтылғаннан кейін. Күмән болады адамда, сомнение туады. Выход сол деп ойлайды. Решение сол деп ойлайды проблеманың. А не, это вообще наоборот хуже же. Сондықтан сол кезде мен біреуден естіген, маған баяғыда біреу айтқан, вообще айтпаңдар ондай сөзді деп. Сол сөзді мен жадыма, миыма сақтап алдым, одан кейін вообще айтылған жоқ ондай әңгіме. И кризис дедіңіз ғой жаңа сіз. Кризис, проблема, ол болады. И че ол кризис болғаныңыз ұрысу керек па? Надо найти же решение, допустим, да? Одан да оның шешу жолын табу керек. Ну это получается ее мудрость? Да. Не только ее. Слушай, ну мужчина может не ругаться, это норм. Но чтобы женщина с пятого класса один раз поругалась за все время, вам сейчас по 28 лет, ну это я первый раз такое слышу. Нормально. Назерке, я хочу с вами познакомиться.
Я хочу с вами интервью. Познакомьтесь. А сен өзіне вообще жағдай жасайсың ба площадка, да? Мысалы, например, өзің там тамақ алып кішкене, чтобы там полезное было деген. Ой, мен оны жігіттерінің қатарына емеспін. Попа дейтін емес. Ал берді ме, соны жеймін. Максимум маған керегі гитара, атмосфера болса болды. Ондай емес. Әрине комфортты кім жек көреді? Бәрі жақсы көреді комфортты, иә. Шамам келгенше жақсы жерде жатып, тыныққан кезде ұйықтасаң, бір жақсы ұйықтап шығатындай жерлер, ұйықтап шығатындай жағдай болса жақсы. Отельде ұйықтаған жақсы көремін. Отельде мен өзім уединение кетемін всегда. Ақ төсекте просто прямо андай кондерді сәл қосып қойып тұрып, бұтыңның арасына көрпені қысып алып, ұйықтаған, демалып алған жақсы көремін. Сол кезде тыныған мен жалғыз жүрген кезде. А жұлдызды қауру саған ешқашан келмей ме? Мен примерно өзімнің қай жаққа қарай кетіп бара жатқанымды білемін ғой. Цель у меня ары қарай даму, ары қарай өсу. Бұл танымалдылықтан да үлкен танымалдылыққа жету, ол мақсат емес. Мысалы мен әншіліктен, әннен мен жанр әкелгім келеді Қазақстанға. Өзімнің жанрым шығарғым келеді. Там бір керемет бір концерт бергім келеді орта жастағы адамдарға, то есть серьёзный әндер айтқым келеді. Мысалы, допустим, да. Соған қарай кетіп бара жатқан кезде мен іштей уже я себя же воспитываю. Жаңағы жұлдыз әртүрлі ситуациядан құтылудың, допустим, кез келген адам алдында неше түрлі жағдайлар болады там. Оқыста болады, соғыста болады, тағыстағы. Мен ішімде қазір өзіммен өзім дайындаймын. Воспитываю себя. Ертең жағдай ондай болып қалса, қалай өзін ол ситуациядан құтылу керек. Просто бүйтеді, адам иногда өзі байқамай қалады. Сені біреу жұлдыз дейді, сөйтіп көреді. Анау айтады, мынау айтады, көп айтады, сосын сен как-то сен адамсың ғой енді по-любому. Өзгереді де, сөйтіп бір какой-то қылықтарын анаған бір жиіркенішті болып көрініп қалады. Значит, ол такой звезданутый, блин. Фотоға түсейік деп едім, қарамай қалды. Өткенде элементарно бір университетке бардық кездесуге студенттермен. Талпа студенттер тұр. Міне, вот 532-нің пигі жүріп тұрған кезінде. Вот залға кіріп келе жатырмын, енді көзім датчикке, енді прямо до актового зала, прямо толпа, коридор тұр осындай. Адамдар көп. Өтіп келе жатырмын да, бір қыз телефонмен видеоға мені түсіріп тұр екен, қолын бүйтіп беріп қалды да. Енді қолын соға салу керек қой, типа, о деген сияқты. Оны мен байқамай қалдым. И ол TikTok-қа түсіп қалғанда, TikTok-та там рэпке шығып кеткен, там уже пытырлап жатыр. Уже все, что ли? Он звезданутый, ағыстағы. Сөйтіп бір передачаға сол қызды тауып алып, журналистер шақыртты. Сонымен кездестім, сосын кешірім сұрадым. Мен рас айтам, байқамай қалдым. Бывает, неше түрлі жағдайлар. Сен байқамай қаласың, вроде, ну, адамдар уже сен жайлы сондай пікірлер қалады. Оған қатты мен көңілде білмеймін негізі ше. Жұлдыз болу, кетіп, деп демала алмай жүру дейтін. Оған оны ойлайтын уақыт жоқ па, қағаз. Оған жету үшін еңбекті ойлау керек. Басқа нәрселер де маңыздырақ одан да. Театр әлде кино ма? Екеуі де. Но все-таки вот 100%-дан алса, қанша процент театр, қанша процент кино? Кино ыңғайлырақ маған. Театрда ыңғайлы маған негізі. Кинодан енді өзіндік бір атмосферасы бар ғой, ол как-то біреуге ұнайды. Театрға қарағанда біреу киноны жақсы көреді. Мысалы элементарно любой кез келген адамды алсаң, арман десе киноға түсемін десе, любой адам қазір давай деп тұрады. Қанша жерден ол шенеулік болсын, оның жағдайы көп болсын, любой адамды қазір алып кеп, магиясы бар. Иә, өзіндік бір магиясы бар. Өте дұрыс айтасыз. Өзіндік бір магиясы бар, өзінің бір атмосферасы бар, адамды тартып тұрады. Ыңғайлы бір жақтары, бір жерлері ыңғайлы. Сенің дубулің бар элементарно. Театр күрделі жақтан қарасақ, жауапкершілігі жағынан қарасақ, театр мықтырақ киноға қарағанда. Ол жерде сенің таза профессионал екеніңді көрсетеді. Потому что сенде бір дубль жоқ, бір дубльмен ғана, сенде 4-5 дубль жоқ, бір сахнаға шықтың, сол атмосферамен бір жарым сағат, мысалы бір екі акт спектакльдер, үш акт спектакльдер болады, одан да көп спектакльдер болады. Қазір 4 сағаттық, 5 сағаттық спектакльдер шығып жатыр, потому что қазір біздің рынокқа кірді ол, жаңағы СНГ-де жүрген нелерден. Сондықтан ауыр театр, бірақ өзінің ләззаты бар. Жақсы. Пока бөліп жармаймын, мен кинонда, театрда да бірге алып жүруге тырысамын. Ал сахнаға шыққанда қобалжисың ба?
ән айтып, мысалы, или театрда? Қобалжым. Қобалжым. Қобалжысын до сих пор, да? Әрине. Қобалжы керек қой. Мен айтып отырмын ғой. Енді сахна деген вообще өте қасиетті жер ғой. Адамды любой время сындырып тастайды. Сен оған құрметпен шықпасаң, элементарында дәретпен шықпасаң, дайындықсыз шықсаң, болды мен басымен өтті осы күнге дейін. Болды ма? Болды мен бір лет. Қашан? Так, абламал мені сахна дегенше. Мен кәдімді бір депрессия ұшырақ қалдым. Потому что мен дандай болды да, информация көп болып жүрді осы бертіндері. Ұйқы жоқ болды. Ұшып келдім да, осы выступать етуге келдім Астанаға. Неподготовленный, да? Неподготовленный, да. Но бірақ я выучил это все, прям, кровь из носа, прям, выучил, знаю. Вот, шығамда оқиып кетемін деп тұрған адам. Келдім, прям, белый лист. Ничего нету. Вот, нету. Ананы прям давлениемен шақырып алайыншы, где ты деп, где ты деп ищу. Нету его. Понимаете? Суфлер жоқ қой, я тебе. Суфлер бар, вот суфлерға сеніп қалдым мен. За это я, походу, забыл все это. Потому что мен альтернатива қойып кеткен бар. Если что, там, мұтып қалып жатсам, көмектесіп жүресің деген сияқты. И сол задачамен, сол шлифпен шықтым сахнаға. Ал маған ұмытып қалсам, көмектесіп қалады. А, нет, не надо было это. Өзіңе сеніп шығу керек еді. Сол кезде как-то сондай ситуация болды. Енді сахна. Қалай шықтың сол ситуациядан? Шықтым бірден алып. Режиссер не деді? Режиссер ішінде, потому что мен сахнада выступать етіп жатырмын, халық отыр, ешкім режиссер саған ешкім ештеңе. Не, но имеется в виду после спектакля. В театре, мне кажется, жестко там. Ренжіді. Ренжіді ма? Ол театрда болған жоқ. А қайда? Мен өлең оқуым керек болды бір жерде. Просто бір поэзия оқуым керек болды. Бір. Сегіз шумақтық поэзия ма примерно сондай. Сахна ондайды кешірмейді. Иә, кешірмейді. Спектакльде жүрген сөзіңді ұмытып қалсаң, бірден қып табуға болады ғой. А сен соло шықтың дағы да, просто сенің қазір поэзияңды естиін деп отыр адамдар, осылай тыңдап отыр. Музыка басталды, сен поэзияңды ұмытып қалдың да. Сөйтіп мен ананы ойнатып жатырмын да, қазір вспомню деп айтып, и бір кезде халықтың арасынан мынандай звук шығады. Қобалжыма балам, қобалжыма. Ана кісі мені түсініп тұр, ол ойлап тұр мені. Ол ойлап тұр, ана поэзияның атмосфера. Мен просто не помню. Иә, ол мен поэзияға кіріп кетіп, поэзияның несіне, переживаниесіне тұр деп ойлап тұр ғой. Оқи алмай тұр. Ол білмей тұр, мен ұмытып қалғанымды шынымен де. Айтып бүйтіп, тауып алып, бүйтіп, аяқтадым қысқасы. Конецпін бердім де, кешіріңіздер дедім. Просто кешіріңіздер дедім да. Қып қызыл болып шығып кеттім. Еще шытырайып киініп алған, костюм шаларды өлтіріп, прическаны жасап алған деп тұрмын ғой ана жерде. Болады ондай нәрсе. Сондықтан дайын жүру керек екен. Ағаларымды алдында. Әрқашан. Әрқашан. Менің алдымдағы буын ағаларымда бар, театрдағы ағаларым бар. Оларды айтады всегда. Дайын жүру керек әрқашан. Театр бойынша 110 мың теңге айлық. Өскен жоқ па? Мансурмен кездескен кезде 110 мың болды, иә? Иә. Қазір менімен кездескен кезде 120 мың қосты дейсің. 120 мың қосты. 125 қосты дейсің. Жоқ. Прям тура 110 мың теңге карточкеге түседі, иә? Енді жоқ. Инада асып түседі, инада асып. Енді 110 мың болсын, 200 мың болсын да жетпейді ғой негізі. Қойт даже 300 мыңға жетсін, сіз қазір. Бір айда қанша ақша жұмсайсыз сіз, мысалы айтыңызшы маған? Ой, мен білмеймін точно. Өйткені менде... Сіз 500 мыңнан да, сіз даже больше миллиона жан тұрайды. Ну, это точно. Енді? 110 мыңға вообще мұғалімдер қазір мысалы 500 мың теңге алады. Даже больше. Сельский округтарда вообще даже больше, да? Слушайте, ну это супер. Но олар айтып көтерді ғой өздеріне ақшасын. Мен де айтамын, онда зарплатаны көтерсін өнер адамдарында. Өнер адамдарға да, мысалы, менің айтарым. Менің ойымша, вообще өнер адамдар просто ол мәселені вообще қозғамайды деп ойлаймын.
Вот айтамыз ғой. Халтурим дейді. Кино бүйтпей атыр, сүйтпей атыр дейді. Театрға барасыз, дұрыс спектакльдер қойылмайды дейді. Бірдеңе жасау үшін адамда комфорт болу керек қой. Дұрыс па? Мен егер сахнаға шығып ап, айқай-ақау деп бір күшті бір гүлдеп жүрген настроениені ойнау үшін параллельно үйде сенің бала-шағаң ашатса, как? Сондықтан бірдеңе жасау үшін адамды артында тұратын бірдеңесі болу керек, то есть жағдайы болу керек. Жылы үйі, шетін тамағы болса, любой жігіт қопарады, любой жерді тесіп шығады. Яғни жалуысы, осы күнге дейін енді өзімнің еңбегімен, өзімнің күшімен Алла тағаладан сұрап, жалынып, Алла тағаланың алдында ант беріп мен бұл берген бақты жоғалтпауға тырысам деп. Құрметтеймін, қадірін білемін деп сұрап алдым, сосын маған Алла тағала берген шығар бұл бақты. Осы қазіргі жасап жатқан жетістігім, танымалдылығым, жай ел арасындағы осының бәрі мен сұрап алдым. Оған шүкір деймін. Бірақ егер де мен танымалдылық алғаннан кейін менде қазір кішкене басқа да заработоктар бар, иә, мысалы. Бір жерге барып мен әншейін кездесуге барсам, маған ақша төлейді, мысалы. Тағысыздағы, иә, болмаса ән айтамын мен, мысалы. Ән айту үшін менің әнім десу үшін шақырады, ақшасын төлейді. Бірақ мен ғой жасап жүрген. Басқа да жігіттер бар да біздің театрда. Таза театрға деген жан дүниесін беріп, түгел ғұмырын беріп жасап жатқандар бар. Әрине оларға жетіспеуі қалып мүмкін ақша. Сондықтан 100 мың, 200 мың дейтін зарплата аз. Қазіргі қоғамға, қазіргі экономикаға біздің. Қазір элементарын квартираның өзі қазір қанша қымбат тұрады. Элементар снимать етіп тұрады. Жастар келіп отыр ғой бізге. Жастар керек, жастар керек, жастарға емірші жағдай керек. Сосын жастар жарқырап тұрып жұмыс жасайды. Сондықтан құлақ қағыс болсын біздің үкіметке, қоғамға, басшылықтарымызға, бізді қаржыландырып отырған қаржы министрлігіне, мысалы деймін де, құлақ қағыс болып, құлақтарыңызға алтын сырға. Сол жаққа қарай бір көңілдеріңізді бөліп қойсаңыздар. Сен жұмыс істеп жатқан театрда, мысалы, мрамор, иә? Әдемі театр, иә? Миллиардтан шығып ақшаны жіберді ғой оған. Зданиясы күшті, а адамдар туралы вообще, получается, все забыли. Не обидно работать в театре за миллиарды тенге и получать зарплату 110 тысяч тенге? Конечно, обидно. Конечно, обидно. Не только мне. Аздық етеді, әрине. Или солай да болу керек па, я не знаю. Ну, так не должно быть. Так не должно быть, конечно. Ақшасы өсіру керек. Айтып отырмын, ақша салынған сайын саған мотивация ғой просто элементарно. Вы же не требуете, да, там, я не, да, знаю, Мерседес, там, пятизвездочную, да, трехкомнатную квартиру. Каждому отдельный гримерка сразу же от ханджоку, допустим, да? Мен өзім жеке бір гримерка тұрым керек деген. Жоқ, театрдың өзінің ішінде тәрбиесі бар, өзінің системасы бар. Соған системада бәрі сол системада жұмыс жасайды. Жағдай жасалсын просто. Қазіргі жастарға, жас мамандарға, орта буындық жастарға да, жаңа мамандарға да жағдай жасалу керек. Білмеймін, мен оны мен шешетін шаруа емес. Мен исполнительмін, мен өзім миссиям бар өмірдегі. Сондықтан, егер ол бермесе, мен басқа выход табамын. Сен уже выход таптың? Таптым. Сенде инстаграм бар, ән айтасың, да, дубляж бар. Дубляжымыз бар, әніміз бар. Табысың көп па? Табыс көбейген сайын шығын да сонда кетеді ғой, соответственно кетеді. Осы жақында бір вилла алғанмын деп айтып отырсың. Мен бір Джонни Дептің бір сұхбатын оқыдым. Ол айтады, вообще бір кезде ол банкрот болды да. Сосын мен ойладым, кірді. Мен соншама киноға түстім, соншама танымалмын, иә, ақшам қайда деп. Адам өзі сондай ғой, көп табыс болса, көп ақша жұмсайды. Иә, рас, рас айтқан. Білмеймін, әйтеуір түседі бірдеңеден, ақшаң түседі, дубляжыңнан түседі, әндерінен, концертінен түседі, жаңағы инстаграм жарнамаң бар, ол да түседі. Қайда жұмсайсың? Ой, жұмсайтын нәрсе жетеді мен. То есть мен өзімнің жаңа айтып отырмын, отбасым бар, маңайым бар, үй алуым керек деген сияқты ше. Жинаған өзіңдің қорың бар, ақша салатын жерің бар, жиналып жатыр, бірдеңе алғың келеді. Негізі таптың ба, жұмса.
Таптың ба? Жұмса. Сатвесін. Пайдалы нәрсеге жұмса. Полезный нәрсеге жұмса. Әйеліңе бірден алып бер. Балаңа бірден алып бер. Өзіңе бірден алып бер. Әкешіңе бірден алып бер. Сөйтіп ол да аборат қой ол да. Садақа саған қайтып келеді олдың ақшаның барлығы. Біреу сұрады ма? Бер. Ақшаң бар ма? Алушыларымыз берушілердің қатарынан болайық деп менің әйелім айтатын. Айтады. Сондықтан беруге тырысу керек. Қолдан келді ме? Көмектесу керек. Ақшаң бар ма? Бер, жаса. Келеді ақша. Ол сөзін такой көзге көрінбейтін, білінбейтін нәрсе де ақша. Ырыс. Несібең сенің. Менің системам сондай. Мен солай жасаймын. Ақшаны бүйтіп ұстайтын мықты адамдардың экономистердің қатарын емеспін. То есть жаңағы өзінше жинап, бүйтіп, бірдеңе көріп қойып, оны копит етіп. Я не так не могу. Маған келді ма ақша жұмсаймын. Бірден ұнады ма аламын. Элементарно просто бет алды нәрсеге жұмсатып салуым мүмкін. Просто ради эмоций. То есть эмоция кімге бересің? Сен жақындарыңа бересің. Әйелің бірдеңесіне мәз болып қалса екен деп. Мамаңа бересің. Балаңа бересің деген сияқты. Білмеймін. Болатын нәрсе болады. Кино ма әлде әншілік пе? Кино да ән де театр да десең. Білмеймін мен. Но қазір менің өзімнің жан дүниеме ұнайды ән. Енді баяғыдан бері мен ән айтып келе жатқан адаммын. Баяғыдан бері мен бала күнімнен мен өзім спортпен де әнді де белге алып жүрдім. Мен вообще спортшы қалай кететін бала болғанмын. Каким-то образом жаңа айтып отырмын ғой, музыкальный колледжге түстім, содан өзімнің бір какой-то не оянып кетті әншілік. Бірақ вокалға оқыған жоқ, мен домбыраға оқығанмын. Домбыраны вообще оқыған жоқпын, потому что мне было чуть-чуть скучно. Менің ішкі темпоритмім, ол домбырамен отыра алмаймын, я не могу просто сидеть и играть. Бірдеңені отырып, я білмеймін, маған движ керек. Сөйтіп домбыраны дұрыс оқыған жоқпын, но бірақ вокал енді тфай-тфай жақсы болды менде. Сөйтіп жүріп университетке түстім, актерскийге. Актерскийге жүрген кезде гитара үйрендім мен. Гитара үйрендім, маған дос балам 4 аккорд үйретті. Сол 4 аккордпен бірінші әнімді жаздым мен. Бірінші әнімді жаздым, сол әнді жүрген қазіргі әйелім, қызым арнадым, сағынып жүріп. Потому что расстояние ұлдарымызда. Сөйтіп ән жазып үйрендім. Сосын екінші ән кетті жазып, сосын тағы бір ән жаздым. Жаздым, сосын олар жазылған әндер диктофонда қалды. Демо версия бұл. Ол кезде ақша жоқ, студентсің, оған ақша жұмсау керек, аранжировка төлеу керек. Тағысы, ой, қойшы дедім, сосын қоя тұрдым. Сосын киномыз басталды, киномен кеттік. Сөйтіп жүріп, жаңағы бірінші жарық дейтін әнім шықты. Жақсы, прямо аудиторияға енген, прямо біздің Қазақстанда бір жақсы бір хит болды дейікші, хит. Ол хитті естігеннен кейін сенде уже басқаша шабыт оянады да, тағы что-то делать, тағы что-то написать там. Одан тағы да әндерім жазып жатырмын. Қараймын, тыңдармандарым бар, ұнап жатыр. Прямо сахнаға шыққан кезде, прямо жарықты менімен бірге қосылып айтқан кезде, это же, блин, это же классно. Еще с телефонами, да? Телефонами, да, там прямо такой әдемі лирика. Сенің әніңе бір жас шыбайлар үйленіп жатыр, билеп жатыр. Сондай моментте ойламайсың ба, так, вообще киноға түспей, давай только ән айтайын деп. Болады ондай ойда, әрине. Но көреміз. Әншілікті де алып тастамаймын мен, бірге болады. Бірге болады всегда. Потому что мен спокойствием, бір немді эмоциямен шығаратын нәрселер ол ән. Қазір Мансұр екеуін, орысша айтқанда, на волне. Да. В топе. Әрбір режиссер хотят снимать вас в своем кино. Олай отырамыз, мы сейчас в топе деп, но қорқып отырамыз, блин. Творческим плане қорқамыз. Жақсы бір материал келсе екен тағы. Жақсы бір режиссермен жұмыс жасасақ екен. Шалқар думанды ұмытатындай бір, вообще басқа бір образ әкелсек екен. Деп отырамыз. Видите, вот ертең тағы да басқа. Енді мен бұрын қазіргі түскен сериалдарыма түсімді, сосын қорқамын өзім. Блин, қалай болады екен ертең, қалай шығады екен, қандай результат береді екен деген переживаниялар болады. Күтуіміз, күтудеміз. Бір жақсы ізденістер қарастырып жатырмыз қазір. Бір жақсы сценарийлер жазылса екен. Не только Мансұр екеуміз бірге түсу. Мансұр өзінің шығармашылығы, мен де өз шығармашылығымды ойлаймын. Әрине, кейін Мансұрмен тағы бір площадкада бір жақсы бір фильмде кездесіп жатсам, это было бы классно. Потому что он хороший партнер, хороший актер, очень комфортный актер, который уважает партнера,
сондай дүние. Но вы же дружили до 5.32? Да, до дружили. Но 5.32 вас еще больше сблизило, да? Да. Ну же ясно, что анда сахналарды көргенден кейін, анда ән шығардық, бірге жүрдік, бірге аш болдық, бірге ауырдық, присып ұстап, бірге бірдей өкпемізді құрттық темекі шегіп. Сондықтан соның бәрін бірге көргенден кейін адам бауыр басып қалады. Бауыр басып қалдық бірге. Қазір оған маған да ыңғайлы бірдеңе бірге жасау. То есть ән жазсам, ол сізге мен жанымда жүреді. Әннің характеріне көмектесетін маған поддерживать етеді. Мен де оған бірдеңе жазсам, өзінің нелерімен менімен отырған жақсы көреді. Бірге отырған жақсы көреміз екеуміз. Еще театрда бірге ойнайсыңдар? Театрда біргеміз, иә. Енді менің алдағы мен үлкен ғой, Мансұр. Мені театрға молодой болып келген кезде мен ол старшым ғой. Сол қазір енді бір андай старший, младший деп бөлінген жоқпыз, как дос ретінде қалып жатырмыз да, қазір бауыр ретінде. Мансұр екеуміздің арамыздағы махаббат сондай. Достық, бауырлық, жігіттік, уважениеміз сондай. Қобланды, үлкен рахмет саған. Керемет сұхбат болды. Мен, конечно, 5.32-ні көргенде просто шалқар, думан и просто два краша, в которых я влюбилась. И жладым, и қорқтым. Вот если прям вот шалқар, я говорила шалқар. Вот Мансұрға или Қобланды? Шынын айтыңыз, чтоб Мансұр естісінші ертең. Қарап отыр Мансұр. Давайте так. Если честно, вот этот шалқар или думан, не перебивайте. Маньяк, который был же вот с длинными волосами. Соған? Вообще он мне понравился, если честно. Можете его номер дать? Спасибо, классное интервью. Друзья мои, если вы до сих пор еще не посмотрели 5.32, включите прямо сейчас на YouTube.